Саламатсыздар ма, студенттер. Қазақстанның ежелгі орта ғасырлардағы тарихты пәнінен география тарих 2-ші курс студенттеріне арналған дәрісімізді бастаймыз. Нөмірі 1-ші дәріс тақырыбы Қазақстанның ежелгі және орта ғасырлардағы тарихы курсына кіріспе. Пәнді оқытудың мақсат міндеті. Пән оқытушысы тарих және дінтану кафедрасының аға оқытушысы тарих ғылымдарының кандидаты Испенбет Лайнагүл Мейрамбек. Бүгін біз алғашқы дәрісімізді бастамас бұрын жалпы осы пән туралы, оның оқытылуы жайы туралы қысқаша мәлімет беріп кетейін. Яғни пән Қазақстанның ежелгі және орта ғасырлардағы тарихы деп аталады. 5 кредит көлемінде аптасына 1 дәріс және 2 семинар сабақ өткізіледі және 25 сағат өз сөзге берілген. Яғни бұл бізде таңдау пәні ретінде ұсынылған пән жалпы Қазақстанның ежелгі және орта ғасырлардағы тарихы пәнінің бұл жалпы Қазақстан тарихының құрамдас бөлігі болып табылады. Бүгінгі біздегі дәрістің қарастырылатын сұрақтары біріншіден пәнді оқытудың мақсаты міндеті курстың ерекшелігі мен маңызы. Екінші сұрақ Қазақстанның ежелгі және орта ғасырлар тарихының деректері. Үшінші сұрақ Қазақстанның және ежелгі орта ғасырдағы тарихнамасы деп аталады. Яғни мұнда біз осы пәнді оқытудың негізгі қандай мақсат міндеттері бар сонымен танысамыз. Және курсты оқытудың маңыздылығы, курстың ерекшелігі, курстың жалпы мазмұны деген сұрақтар қарастырылады. Екінші сұрақта ежелгі деректері, үшінші сұрақта тарихнамасы танысамыз. Жалпы пәннің мақсаты қандай? Пәннің мақсаты бұл Қазақстанның ежелгі және орта ғасырдағы тарихынан кезеңдер бойынша саяси, әлеуметтік және шаруашылық, мәдени даму тарихынан мағлұмат беру. Яғни сіздер мектеп курсынан білесіздер, жалпы тарихты біз бірнеше кезеңге бөлеміз. Ежелгі дәуір, орта ғасырлар, жаңа заман, қазіргі заман деп қарастырамыз. Мынау аталмыш курс сол ежелгі және орта ғасырлар дәуірін қамтиды. Осы яғни осы ежелгі және орта ғасырлардағы елдердің саяси, әлеуметтік, шаруашылық және мәдени даму тарихын қарастырады. Енді осы мақсатқа жету жолында қандай міндеттер орындалады? Яғни пән туралы түсінік ала отырып Қазақстан тарихының құрамдас бөлігі ретінде маңызын анықтаймыз. Одан кейін Қазақстанның ежелгі және орта ғасырда тарихының негізгі кезеңдері бойынша жан-жақты талдап түсінеміз. Себебі өздеріңіз білесіздер, тарих уақыт пен кеңістік аралығында жүреді. Тарихи оқиғалар сол белгілі бір уақыт аралығындағы тарихи оқиғаларды біз жүйелеп түсінуде әрине кезеңдерге жүгінеміз. Осындай ежелгі дәуір болсын, орта ғасыр болсын, бірнеше өз ішінде бірнеше кезеңдер тұрады. Міне осы кезеңдер бойынша қарастырады. Келесі Қазақстан территориясын мекендеген тайпалар мен мемлекеттердің мәдени шаруашылық жетістіктеріне талдау, жетістіктеріне және тарихи даму заңдылықтарына талдау. Яғни тарихи дамуда белгілі рөл атқарған тайпалар, тайпалық құрылымдар, одан әрі мемлекеттер, олардың дамуы сол туралы. Келесі ерте көшпелі мемлекеттер мен орта ғасырлық мемлекеттердің тарихын талдау кезінде жазбаша және археологиялық деректерге сүйене отырып қарастыру. Тарих әрине бірден бір деректерге сүйеніп жазылады, зерттеледі. Сондықтан деректердің көп көлемді деректермен біз танысамыз. Одан кейін келесі отан тарихы ғылымындағы Қазақстанның ежелгі және орта ғасырдағы тарихы бағытындағы соңғы ғылыми жетістіктер, саласы пікірлер және түрлі тұжырымдар солар сарапталатын болады. Курстың хронологиясына келетін болсақ, яғни атынан көрініп тұрғандай ежелгі және орта ғасыр кезінде соның ежелгі кезеңінің өзін шартты түрде екіге бөлеткен. Яғни Қазақстан жерінде ең алғашқы адамдардың пайда болуынан бастап алғашқы мемлекеттік бірлестіктердің пайда болған уақытқа дейінгі
Өзің заманыңызға дейінгі 7-8 ғасырлар, яғни бұл ежелгі қазақстан деп аталады. Осы ұзақ мерзімді қамтыған кезеңде Қазақстан территориясының алғашқы қауымды құрып қалыптасу, даму, эволюциясын бастан кештірді. Екінші кезеңі ежелгі дәуірдің, ежелгі Қазақстанның, яғни біздің заманымыздан бұрынғы 8-ші ғасырдан бастап, біздің заманымыздың 7-6 ғасырлары. Одан кейін бізде орта ғасырлар кезеңі басталады. Сол орта ғасырлар кезеңінде біз үшке бөледі екенбіз. Біріншісі ерте орта ғасырлар, одан кейін дамыған орта ғасырлар және соңғы орта ғасырлар. Әр кезеңінде өзіндік ерекшеліктері болды. Келесі енді деректері, яғни осы ежелгі және орта ғасырда Қазақстан тарихын қандай деректер негізінде таниды екенбіз. Әдетте бірінші археологиялық деректерді айтамыз. Себебі Қазақстанның ежелгі дәуірі, мысалға тас дәуірі, қола дәуірі зерделеуде бізге жазбаша ескерткіштерден гөрі археологиялық және антропологиялық деректер маңызды саналады. Себебі өздеріңіз білесіздер, тас дәуірінде жазу құру болған жоқ. Сондықтан неге біз тас құралдары, олардың қоныстарындағы орындары, пайдаланған еңбек құралдары, жерлеу орындары, қару жарақтары сынды, тұрмыстық бұйымдар сынды археологиялық сақтай деректер арқылы қалдырды. Оңтүстік Қазақстандағы 800 мың жыл бұрын ашелді дәуірде түрлі адамдардың қалдырған еңбек құралдары анықталды. Көбінесе палеолит еңбек құралдары ғана белгілі болды. Қазақстанның палеолитінің орталықтары Қаратау жотасы мен Қарарқа даласы белгіленеді. Дегенмен де палеолиттік кезеңдегі археологиялық кешендерді кезеңдестіру, мәдени типін зерделеу сынды мәселелер әлде зерттеулерді қажет етеді. Міне осы жерде сіздерге айтып кеткім келеді, Қазақстанның ежелгі дәуірінде де орта ғасырында да әлде көптеген талақты тұжырымдар, түрлі қайшылықты пікірлер әлі кездеседі. Енді оның себебі деректердің жетіспеуі, сол жаңағы баста не болады, себеп болып тұр. Одан кейін қола дәуірінің шаруашылық формалары мен даму ерекшеліктерін айқындауда орталық Қазақстанның археологиялық деректері маңызды саналады. Андрон мәдениетінің таралған аймағы ретінде бұл өңірдің қола дәуірі жақсы зерттелінген. Андрон мәдениетін өздеріңіз білесіздер, кезеңделу мәселесімен кезінде Сальников, Оразбаев, Марғұлан, Ақышев, Данович, Чернеков сияқты тағы да басқа көптеген ғалымдар айналысқан болады. Ежелгі Қазақстан дәуірінде қазақ халқының шығу тегі осы кезеңмен байланысты. Бұл кезеңді ежелгі зерттемейінше ұлттың қалыптасуы кезеңдерін даму тарихын өзіндік бірегей мәдениетін көрсетуге қиын. Ұлттың қалыптасуы қола мен ерте темір дәуірлер тұсына баратындығын ғалымдардың көпшілігі құптағанымен қазақ халқының атқа қондығын жоққа шығарып оны миграциялық процестер нәтижесінде қалыптастыратын ғалымдар да бар, яғни миграциялық. Мына жерде автохоны деген терминді айтамын, яғни ол жергілікті. Жергілікті сол жерде өсіп өнгендік деген сөз, автохондығын жоққа шығару. Сол жергілікті жерде өсіп өнді дегеннің орнына керісінше белгілі бір миграциялық процестер нәтижесінде қалыптасты дейтін да пікірлер бар екен. Сондықтан да ұлттық тарихымыздың тамырын, қайнар бастауларын мен негізін құрайтын Қазақстанның ежелгі тарихын зерттеу және оның барысында бұл кезең тұтастай қарастыру одан кейінгі дәуірлердің бірқатар мәселелерін шешуде объективтілікке жетелейтіндіктен өте маңызды мәселелер қатарын құрайды. Деректердің қатарында сонымен енді археологиялық деректерден басқа бізде жазба деректер бар. Бұл әрине ежелгі Қазақстанның мемлекеттердің қалыптасқан кезіне байланысты туған. Мысалы мынау жаңағы Зарастризм дінінің қалыпты пайда болуына байланысты Авеста кітабындағы деректер, Гильгамеш туралы жыр, Дарийдің Лисутті жазбалары, одан кейін гректердің Геродот, Страбон, Птоломейдің еңбектері, кейінгі қытай тарихшылар Джан Тян, Сыма Цян, Бангу, Фане сияқты көптеген авторлардың деректерін айтуға болады. Бұл аталған еңбектердің барлығы біздің ежелгі Қазақстанға қатысты. Көне парсы деректерінің өзінің бөліп көрсетуге болады. Мысалы Дарийдің жазбалары және Ксеркстің еңбектері. Одан кейін бері қарай орта ғасырға қарай түркі жазбаларын айтамыз. Түркі жазбаларының ерекшелігі біріншіден ол автохондылығы, екіншілігі
Екінші түрік түсініп болу бар. Яғни түрік жазбаларының өзінің орналасуына байланысты біз үшке бөлеміз: архон, енисей, талас жазбалары деп. Одан кейінгі орта ғасырларға қарай моңғол деректері, лупсан, данзан жылына, оның алтын тобық жылнамасы маңызды саналады. Одан кейін араб шапқыншылығынан кейін Қазақстанға қатысты арабтардың деректері қалыптасты. Әл-Балазур, Ат-Табаридің туындылары, сол сияқты Әл-Жахир, Ибн Фадлан, Әл-Факиктің еңбектері, Әл-Масудидің еңбектері, Худуд ал-Алемнің, Ибн Хордадбек, Ибн Русенің, Әл-Хорезми сияқты авторлардың еңбектері. Одан кейін Махмуд Қашқаридің түрік сөздерінің жинағы, одан кейін Тизенгаузен дейтіндердің орта ғасырдағы Қазақстан тарихына қатысты көп еңбек сіңірген автор, оның Алтын Орда тарихына қатысты материалдар жинағына кіретін көптеген араб авторларының шығармаларында атап өтуге болады. Парсы деректері орта ғасырлық, Рашид ад-Диннің және ат-Тауарих жылнамалар жинағы, яғни сол сияқты жаңа Алтын Орда тарихына қатысты материалдар жинағына енген фас тіліндегі деректерді атауға болады. Одан кейін Европа тіліндегі деректерді қалыптасты. Мұнда батыс еуропалық саяхатшылардың Плано Карпини, Марко Поло, Вильгельм де Рубоктың шығармаларын атап өтуге болады. Түркі және қазақ деректері дейді, мұнда темір бағытында, яғни әмір темірдің тануға бағытында түркі деректері, темірланның өмірбаяны, Захирадин Мұхаммед Бабырдың бабырнамасы, Шайбани бағытындағы түркі деректері, Өтеміс қазының Шыңғыснамасы, Әбілғазының түркі халқының таралуы және түрік шежіресі сияқты еңбектер. Сол сияқты анау Жүсіп Баласағының құтты білік, Махмұд Қашқаридің түрік сөздерінің жинағы, Кодекс Гуманикус сияқты орта ғасырлық Қазақстан тарихының деректерін атап өтуге болады. Және тағы да осы орта ғасырда Қазақ хандығының құрылуына тікелей қатысты Мұхаммед Хайдар Дулатидің Тарихи Рашиди еңбегі сияқты деректерді атап өтемін. Қазақстан жайлы орыс деректері де бар екен. Олардың қатарында Страгоновтың жылнамасы, Есиповтың Сібір жылнамасы және Лемьевтің деректерін атаймын, жылнамасын атаймын. Енді осы деректермен қатар жаңа мен айттым, орта ғасырларда бері қарай одан кейінгі ғасырларда Қазақстан территориясының тарихи ескерткіштерін зерттеу етек алды. Яғни Ресейдің Орта Азия мен Қазақстанды зерттеуге бағытталған экспедициялардың нәтижесінде көптеген зерттеулер жинақталды Қазақстан территориясына қатысты. Сөйтіп сіздерге белгілі екі академиялық экспедицияны патша үкіметі жасақтаған болатын. Олар 18-ші ғасырдың соңында екілеттірілді 1930 жылы және 1768 жылдары. Осы екі экспедицияға қатысқан авторлар, құрамында ғалымдар, Делаклойер, Фишер, Красильник, Иванов, Ушаков, Палас, Фальк, Йорли, Рычков, Бардани сияқты Миллер сияқты ғалымдардың көптеген зерттеулері бізге осы орта ғасырлардағы Қазақстан туралы, Қазақстан тарихы туралы көптеген мәліметтер береді. Одан кейін Шоқан Уәлихановты, отандық тарихшылар қатарында Шоқан Уәлихановты, Сәтбаевты, Марғұланды, Қадырбаев, Алпысбаев, Ақынжан, Құрманқұлов, Ақышевтарды атауға болады. Бұл авторлар да Қазақстан территориясында жүргізген өлең археологиялық экспедицияларының нәтижесіне жинақталған тұжырымдарын жазды. Сонымен қатар кейбір жазба деректерге сене отырып Ақынжан, Құрманқұловтарды атауға болады, өз еңбектерін жариялады. Шетелдік ғалымдар қатарында әсіресе орыс ғалымдары Радлов, Лерлер, Бартольд айтуға болады, Тивник, Бернштам, Агеевана, Сорокин, Толстов, Данович, Грязнов, Евдокимов, Кушаев, Зайбер, Масон, Массон, Чевриков сияқты авторларға бөліп айтуға болады. Бұлардың ішінен мысалға Радлов, Бартольдтардың екі жазбаларын Жетісу аймағын зерттесе, Шоқан Уәлихановтың өзі Шеңгелдінің қираған үйінісі, Талғар қаласы, Жетісу жерінің археологиялық ескерткіштері деген еңбектерін жариялады. Радлов мысалға ол 1962 жылы Қазақстандағы археологиялық жұмыстардың нәтижесінде
Олаған күркөмбелерін алғаш рет ғылыми негіздеді. Солтүстік шығыс Қазақстан мен Сібірдің ветері ескерткіштерін топтауды және кезеңдерге бөлуді ұсынды. Келесі ақ зерттеуші Лер 1970 жылдары Түркістан өлкесінің Жанкент қаласын зерттеп, Талас алқабын, Сырдария бойын, Сауран сығанақ қалаларын зерттеді. Бартовтың еңбегінде ерекше атап өтуге болады. Ол Бартовтың ғұндарға қатысты, түркілерге қатысты көптеген еңбектері бар. Таразда әулиеата орнында деп белгілеп, ыстықкөл ойпаты мен іле өзені алабын сонымен бірге шу мен талас алқабын зерттеді. Ғылыми мақсаты орта азияға сапар туралы есептейтін еңбегі, сонымен қатар түркі халықтар тарихынан 12 дәріс атты белгілі еңбектері бар екен. Шығыс Қазақстан археологиялық экспедициясын ерекше атап өтуге болады. Басшысы Чернейков бастаған археолог. Мұнда да осы ежелгі Қазақстан және ежелгі Қазақстан туралы көптеген мәліметтер жинақтады. Міне осы сынды көптеген авторлар, археологтардың және көптеген тарихшы зерттеушілердің еңбектері бізге орта ғасырда Қазақстан тарихы туралы мәлімет береді. Қалған мәселелерді біз семинар сабақтарында талқылайтын боламыз. Сонымен бүгінгі дәрістен қорытынды жасайтын болсақ, біріншіден пәннен Қазақстанның ежелгі және орта ғасырдағы тарихынан кезеңдер бойынша саяси, әлеуметтік және шаруашылық мәдени даму тарихынан мағлұмат алады екенбіз. Екінші, курстың хронологиясына келетін болсақ, Қазақстанның ежелгі тарихы шартты 2 кезеңге, орта ғасырдағы Қазақстан тарихын 3 кезеңге бөліп қарастырамыз. Қазақстанның ежелгі дәуіріндегі археологиялық деректер кеңінен қолданылса, ерте мемлекеттік бірлестіктердің құрылуы кезеңінен бастап жазба деректерге сүйенеміз. Жазба деректер сонымен қатар орта ғасырға қарай молая түседі. Түп деректер қатарында түркілердің жазба ескерткіштерінің маңызы өте зор, осыған назар аударамыз. Сонымен қатар жаңағы айтқан Геродот, грек деректері, қытай деректері, еуропалық деректер, түркі деректерінде өзіндік құндылығы жоғары болып саналады. Мемлекеттік ғылымдардың қалыптасып дамуымен, шаруашылық өмірінің жандануымен әр кезеңнің өз ерекшеліктері бар. Осында біз семинарлар басында талқылайтын боламыз. Рухани және материалдық мәдениеттің дамуының ерекшеліктерін айқындалады. Сонымен қатар айтып кету керек, әлде болса ежелгі заманда Қазақстан, оның ішінде жаңағы жоғарыда сөз болды, және орта ғасырда Қазақстан дәуірінде де көптеген мәселелер зерттеуді қажет етеді. Бірыңғай ғылыми тұжырымдар жоқ мәселелер бар. Оларға біз кейінгі сабақтарда кеңірек тоқталатын боламыз. Осымен дәрісіміз аяқталды. Осы дәріс бойынша енді сіздерге мынандай сұрақтар ұсынылып отыр. Бірінші, Қазақстанның ежелгі және орта ғасырлы тарихы пәнін оқытудың маңызын көрсетіңіз. Қажеттілігі қандай? Екінші сұрақ, Қазақстанның ежелгі және орта ғасырлы тарихының хронологиялық шегі және оны түсіндіріп беріңіз. Осы кезеңге қатысты археологиялық зерттеулердің бастауы қашан басталды? Сол сияқты, Қазақстанның ежелгі және орта ғасырлардағы тарихына қатысты қандай оқиғалар антикалық авторлардың жазбаларына қауіп болды? Көне парсы жазбаларында Қазақстанға қатысты қандай деректер бар? Зороастризм туралы не білесің? Қазақстанның ежелгі тарихы үшін Қытай жазбаларының маңызы неде? Әулеттер тарихын қалдырған Қытай авторларын атаңыз. Мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы бойынша қандай жұмыстар жүргізілуде деген сияқты бірнеше сұрақтар беріліп отыр. Осы сұрақтарға сіздер жауап тауып, келесі сабақта талқылайтын боламыз. Және сонымен қатар дәріс соңында сіздерге әдебиеттер ұсынылып отыр. Осы әдебиеттерімізде жұмыс жасайтын боласыздар. Жақсы, осымен дәріс аяқталды. Сау болыңыздар.